Томат пастасы өзіміз сүйіп жейтін қызанақтардан әзірленетіні барлығымызға белгілі. Ал олар томат пастасына айналмас бұрын қайнатылатынын білесіз бе? Мұнда өндіріс технологиясы жайлы толығырақ бағдарламамыздан дәл қазір көресіз. Томат пастасын әзірлеу үшін бар болғаны екі компонент керек – қызанақ және тұз. Қызанақ өңдеудің белгілі бір кезеңдерден кейін томат пастасын айналады. Негізінен паста дегеніміз бұл көлемі бастапқы қалпының 40%-ын құрайтын деңгейге дейін қайнатылатын қызанақ. Томат пастасын жасау шикізатты орналастырудан басталады. Ұсақталған қызанақ зауытқа осындай күйде түседі. Шикізат тек піскен, қып-қызыл қызанақтан әзірленеді. Өндіріс барысында тек табиғи көкөністер пайдаланылады, консерванттар қосылмайды. Бөшкедегі шикізат пневма құбыр арқылы қазандыққа түседі. Мұнда ол қайнатылып, концентрациясы қалыпқа келтіріледі. Артық ылғал ыстық бумен кептіріледі. Масса тығыздалып, құрғақ компоненттің көлемі артады. Бұдан кейін шикізат аралық қазандыққа түседі. Мұнда масса тұрақтанады. Шикізат жоғары қысым астында иірілген құбырлар бойымен өтеді. Құбыр ішінде паста 100 градусқа дейін қыздырылады. Бұл пастерлеу процесі. Осы күнге дейін бұл көкөністер мен жемістерді консервілеудің ұтымды тәсілі саналып келеді. Себебі мұндай пастерлеу барынша дәрумендер мен өнімнің құндылығын сақтап қалуға мүмкіндік береді. Бұл уақытта басқа цехта ыдысты дайындау жұмыстары жүреді. Мамандар шана құтыларды конвейерге салады. Ыдыстар жуғыш машинадан өтіп тазартылады. Су мен ыстық бу ағына құтының кірін кетіреді. Бұл процестің тиянақты өтуі шыққан өнімнің сапасын әсер етеді. Ыдыстар құю процесіне жөнелтіледі. Қондырғы бойымен қақпақ бұралады. Өнім екінші рет өңдеу пешінен өтеді. Құты ыстық температура астында залалсыздандырылады. Суыту кезеңі. Суық суағыны құтының температурасын қалыпқа келтіреді. Келесі әрі соңғы кезең қаптау. Бес құты жинастырылып, қабықшамен оралады. Терма өңдеу кезінде ауа сорылып, қабықша құтыларға жабысып, мықтап жинап тұрады. Қапталған дайын томат пасталары қоймаға жөнелтіледі. Зауытта бір тәулік ішінде ғана 25 тонна томат пастасын әзірлейді. Дайын өнім Қазақстанның барлық аймақтарына жеткізіледі. Кәмпиттер кондитерлік өнімдердің ішіндегі ең танымал тәттілердің бірі. Ол сіздің дастарханыңызға түспес бұрын ондаған процестерден өтеді. Мұндай тәттілердің қалай және неден жасалатынын білгіңіз келсе, бағдарламамыздың келесі бөлімін жіберіп алмаңыз.